қазаққа белгілі Нұри Камал әнінің жарыққа шыққанына 30 жылдан асты. Бәрімізге таныс туындыны естігенде әуеніне тербетіле билеп, сөзін қосыла шырқаймыз. Осындай қайталанбас туындының жарыққа шығу тарихы да ерекше. Күллі қазақ елінің жүрегінен ойы орын алған әннің сөзін жазған Қароленнің ханшайымы Ханбибі Есенқарағызы болса, әуенін жазған белгілі сазгер Тұрдықылыш Ізтаев. Сазгермен қоштасуға жиналғандар өнер иесінің төл құжатына айналған туындысын айтпай өтпеді. Әрбір қазақтың аузында жүрген Нұри Камал әні ол кісінің гербісіне айналды, ол кісінің символына айналды. Иісі мұсылман қазаққа Нұри Камал деген тек қана бір әнді айтқанның өзінде автордың кім екенін білетін, түсінетін, жүрекпен сезінетін ұрпақ тастады деп айтамыз. Тұрдықылыш Ізтаев еңбек жолын 1973 жылы Шымкент қаласында орналасқан мәдениет институтында бастаған. Ұстаздық пен сазгерлікті қосып алып жүрген өнер иесінің Нұри Камалдан басқа да белгілі туындылар көп. Мысалы, «Бір жүрек, бір жүрекке керек екен», «Қайдасың», «Жүрек сыры» сынды әндері ел арасында көп айтылған. Ұзақ жылдар бойы бірге қызмет еткен әріптестері Тұрдықылыш Ізтаевтың қазақ және орыс ұлттық аспаптарына қосқан үлесі зор екендігін айтады. Бізде қазақ оркестрі, орыс оркестрі деген оркестрі болса, орыс оркестрін басқарды. Бір 15 жылдай соның жетекшісі болды. Қазақтың көптеген әндерін, күйлерін орыс оркестрінің репертуарына түсірді. Тағы да айтатын нәрсе, қазақ оркестрінің құрамына лайықтап көптеген қазақтың ән күйлерін түсірді. Вот мінекі осының бәрі ол кісінің енді еңбегі. Сонымен өзінің жұмыста өте ұқыпты. Дос десе жанын беретін адал жігіт еді. Білікті ұстаздан сабақ алған саналы әрі білімді шәкірттері көп. 2000 жылдың үздік композиторы атанған сазгердің ән әлеміне қосқан үлесі де зор. Сондықтан болар артында қалдырған ізі жалғасын табары анық дейді сазгердің әріптестері. Саналы ғұмырын музыка саласына арнаған композитормен қоштасу өзі 21 жыл қызмет еткен оқу ордасында өтті. Жанерке Хумар, Амантай Әуелбеков, Нұргелді Сәдуақасов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.